Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, төл арнаның тікелей эфирінде өткір ахуал өзекті мәселелерді саралайтын өзек жарты хабары. Бүгінгі студиямыздың спикері Қазақстан Республикасы стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігі ұлттық статистика бюросы облыс бойынша департаменті басшысының орынбасары Гүлмира Нұрғабылова. Студия спикеріне қояр сауалдарыңыз болса, бізбен байланысыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Гүлмира Жеткергенқызы, студиямызға қош келдіңіз. Биылғы жылы жалпы статистика саласы қандай бір тың жаңалықтармен толығып отыр? Жылды қалай бастадыңыздар жалпы? Қайырлы күн. Жалпы енді біздің департаментте, жалпы бюрода бірінші кезекте біз пайдаланушылар мен респонденттердің жағдайын жақсартуға, өзіміздің мәліметтерімізді жалпыға таратуға тырысамыз. Сондықтан биылғы бір тың жаңалықтар бізде бірыңғай байланыс орталығы 1446. Байланыс орталығы ашылды. Ол бойынша барлық респонденттер, пайдаланушылар өздеріне қажетті ақпараттарды статистикалық мәліметтерге байланысты ала алады. Сонымен бірге бізде Telegram бот хабарламасы ашылды. Ол бойынша біздің статистикалық нысандар бар ғой. Сол нысандардың дизайнына, кейбір көрсеткіштеріне, өзіне қажетті сұрақ жауаптарына толық мағлұматтарды сол арқылы бере отырамыз. Тағы да айта кететін жай, бізде қазір респонденттерге бір терезе қағидасымен есептілік тапсыру барысы жүріп жатыр онлайн форматта. Енді stat.gov.kz біздің сайтымыз бар. Сол сайт арқылы респонденттер бөлімшесі арқылы әр респондент өзінің жеке есептілігін СП кілтін пайдалана отырып есептіліктерін тапсыруға мол мүмкіндіктері бар. Ал енді біз қазір айтамыз, статистика жалпы немен айналысады десе, жинаумен, өңдеумен, таратумен деп. Осы тарату барысында да осы сайтымызда біздің көптеген мәліметтер жарық көріп отырады. Оның барлығын алу үшін арнайы сайтқа кіріп, біздің stat.gov.kz сайтына өзіне қажетті мағлұматтарын алып, былтырғы жылдан бастап бізде жаңа форматта қайтадан көшірілді. Табуға, іздеуге өте ыңғайлы, оңай. Біздің мәліметтерімізді пайдаланғансаңыздар өте жақсы. Қол жетімді барлығы. Қол жетімді, иә. Біздің тарапымыздан да респонденттерге бізде қол жетімді жан-жақты ақпаратты беруге дайымыз. Түсінікті. Енді жалпы қандай да бір елді сипаттағанда ең алдымен еске түсетіні ол мына халықтың саны. Енді біздің өңір халқының саны қаншаны құрап отыр? Халықтың саны дейміз. Қазіргі таңда енді 21-ші жылы бізде барлықтарыңыз білесіздер, ұлттық халық санағы өткізілді. Соның мәліметі бойынша қазір бізде 814 мың халық. Ал 2009 жылғы бізде ұлттық санақта 625 мың адамды құраған тұғымыз. Енді онымен салыстырсақ, бізде 200 мың адамға көбейгеніміз бар. Бірақ енді 1-ші қаңтар 24-ші жылмен бізде қазіргі таңда 845 мың халық бамыз. Енді ауыл халқы, қала халқы, ер азамат, әйел азамат деп біз бөлеміз ғой. Сондықтан қазіргі таңда ауыл халқы қала халқына қарағанда көбірек. 53% ауыл халқы болатын болса, 47% қала халқына тиесілі. Бізде бір айтып кететін жағдай, біздің Қызылорда облысында әйел адамдарға қарағанда ер азаматтардың саны сәл көбірек. 1000 ер адамға шаққанда 990 әйелден келеді. Жалпы халық саны туралы мәліметтер қысқаша. Енді біздің жалпы облыс туу деңгейі бойынша қай сатыда республикамен салыстырып қарағанда? Енді туу деңгейі десек, бізде 1000 балаға шағымыз отады. 1000 адамға шаққанда бізде Шымкент облысы, Түркістан, Маңғыстау облыстарынан кейінгі біз 4-ші орындамыз туу көрсеткіші бойынша. Республика бойынша, иә? Республика бойынша. Ал енді облыста біз жалпы туу көрсеткіштерін есептейтін кезде ахаз бөлімдерінің ұсынған мәліметтерін өңдейміз, саралаймыз, сол бойынша жеткіземіз. Енді 23-ші жылдың алдын ала деректеріне байланысты, январь-желтоқсан дейміз ғой, бізде қазір 20 мыңнан аса нәресте дүниеге келді, дүние есігін ашты. Бұл 22-ші жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 3-8 есеге сәл азайып тұр. 1000 туылғанға коэффициент 23-75 туылғандарды құраймыз. Енді облысымызда күніне 55 бала дүниеге келеді, айына 1600 бала дүние есігін ашады деп қазір есептеуімізге болады. Енді жаңағы халық санына қайттан оралып кішкене кеткім кеп тұр. Біздің таңда қазір осы туу тенденциясы біздегі туу көрсеткішіне байланысты болып тұр көп адамдардың. бізде яғни туу көрсеткіші жоғары деңгейде деп нақты айта аламыз. Енді өткен жылғы және биылғы нақты кезеңмен салыстырғанда өлім жетімнің деңгейі қандай? Енді тууды сұрадық. Өлім жетімнің бізде жаңа айтып кеткенде жалпы қайтыс болуға қарағанда туу көрсеткіші көп дедім. Жаңа 12 айда біздегі жылдың 20 мыңдай туу көрсеткіші бар. Қайтыс болу көрсеткіші 4,5 мың. 4500 адамды құрайды. Қайтыс болу көрсеткіші бізде аз. Ол 1000 адамға шаққанда 5,41-ді құраймыз. Былтырғы жылды қаңтар желтоқсанымен салыстырғанда 1 жасқа дейінгі шетінеген балалардың саны бізде 173 нәрестені құрады. 22-ші жылы бұл 198 нәресте болғандығын. Түсінікті. Енді жалпы аймағымызға өзге өңірлерден немесе қаладан қоныс аударып келетіндердің қарасы көп пе жалпы? Бізге қоныс аударатындардың? Бізге қоныс аударатындардың енді сәл бұл көрсеткіш бізде минуста. Төмендеу, иә? Төмендеу. Бірақ сонда да болса бізге келіп осы жаққа тұрып атқан халықтың саны бар, енді жоқ деп айтпаймыз. Көбінесе біздің азаматтар басқа облыстарға көшіп кету тенденциясы бар. Мысалы, Алматы облысына, Алматыға, Шымкент қаласына деген сияқты көшулер бар. Ол кезде олар өздерінің әлеуметтік жағдайын көтеру үшін оқуға, баруға, немесе жұмысқа тұрақты тұруға деген сияқты көшу жағдайлары жеткілікті. Жалпы біз бұл мәліметтерді қалыптастырған кезде көші-қон мәліметтерін аламыз. Енді алыс және жақын елдерге көшу процесін айтатын болсақ, бізде қазіргі таңда 66 адам шет елге қоныс аударған. Жалпы жылдың басынан бері ма бұл? Жылдың басынан бері. Жылдың басынан болғанда 23-ші жылдың ақпараты бұл. Қазір айтылып отырған ақпараттар мендегі бұл Ресейге, Өзбекстанға, Германияға көшіп кеткен азаматтар. Біздің яғни 66 адам былтырғы жылдың шеңберінде осы өзге мемлекеттерге қоныс аударған. Өзге мемлекеттерге қоныс аударды. Көбінесе бізде ауылдан қалаға көшу процесі сәл жоғарырақ. Урбанизация үрдісі ғой, қазір жаһандану заманында дейміз, басқа дейміз. Жастар көбінесе оқуға келеді, жаңағыдай айтып кеткенде жұмыс іздеу барысына келеді. Сондай жағдайлар бізде қазір орын алып отыр. Енді жалпы соңғы кезде шыны керек жағасатарлық жағдайлар, жағасатарлық статистикалар жалпы елімізде көбейіп бара жатыр. Соның біреуі мына ажырасу. Бұрнағыда енді ел құлағы естімейтін еді. Қазір біздегі өңірдегі ажырасу жөніндегі статистика қандай? Шаңырақ шайқалатындар басым ба бізде? Енді қатты басым деп айтамаймын. Біз енді Қызылорда облысы, қазақы өңіріміз. Мейлінше үлкенді сыйлап, кішіге ізет көрсетіп, өз-өзімізді жаңадай мықты ұстауға тырысамыз ғой. Сондықтан ажырасу көрсеткіші өте көп емес, бірақ енді сонда да болса жанұяның шайқалмауына мейлінше біз өз тарапымыздан да, енді үлкендер тарапынан да белсенді араласамыз ғой. Бірақ енді қазір ажырасу көрсеткіші бойынша 16 мен 29 жас аралығындағы некеге тұрғандар ер адамдар 74%, әйел адамдар 86%-ды құрайды. Ең белсенді некеге тұру жасы бізде 23 пен 27 жас ер адамдар, ал әйел адамдар арасында ол 20 мен 24 жасты құрап отыр. Жалпы облыста біз 23-ші жылдың қаңтар желтоқсанның алдын ала мәліметтерін алатын болсақ, тіркелгендердің саны 4600 тіркелгендерді құрайды. Енді осы жерде айтуымыз керек, ажырасқандар 375 дейміз. Бірақ айтып кететін жағдай, бізде былтырғы жылы сот процесімен ажырасқандарды біз қоспайтын тұғымыз. Енді 24-ші жылдың 1-ші желтоқсанынан бастап барлық толық зерттеледі. Сот процесімен ажырасқандарды бізде қазір барлығы тіркеліп, толық ақпаратпен біз қамтитын боламыз. Енді аудандар бөлінісінде алатын болсақ, облыс көлемінде бізде ажырасулар енді қалада, Қызылордада көбінесе, сосын Шиелі Жаңақорған аудандарында қазіргі таңда басқа ауданға қарағанда сәл көбірек болып отыр. Енді меніңше оңтүстік аудандарда керісінше жаңа дәстүрге жақындық, дәстүрге беріктік деген дүниелер болуы керек сияқты. Менің ойымша енді. Өйткені оңтүстікке жақын ғой бұл жағымыз. Енді қазақ өңірі не дегенмен. Бірақ нақты мәліметтер осылай көрсетіп тұр енді бізге. Бізде ажырасудың ең көп көрсеткіші қалада тіркеліп отыр, қалада өкініштісі. Байқоңыр қаласында, содан кейін біздің Қызылорда. Сонда қаңтар желтоқсан былтырғы жылдың статистикасын айттыңыз ғой, 4 мемлекет тіркеліп отыр, соның 376-ы бізде ажырасып кеткен ба? Ажырасқан, 370-і ғана ажырасқан, бірақ бұл жерде сот процесімен ажырасқандардың тіркелімі жоқ. Иә. А оны қоссақ ол одан сайын көбейеді. Енді бұл дегеніңіз шамамен 10%-ға жуығы ажырасып отыр ғой негізі. Сот процесімен ажыраспағандарды қоспағанда. Қауіпті құбылыс шынында да. Енді облыста жалпы өңдеу өнеркәсібі, шағын және орта бизнес субъектілері қалай дамып жатыр? Оны да статистика департаменті саралап, бақылап отырасыздар, деректерін тіркеп отырасыздар. Біз енді барлық экономикалық қызмет түрлері бойынша барлық есептіліктерді жинаймыз, оларды өңдейміз, халыққа жариялаймыз. Соның ішіндегі маңыздысы дейміз ғой, енді бар сала маңызды. Маңызды емес деп айтуға болмайды, бірақ соның ішінде біздің облысымыз соңғы жылдары өңдеу өнеркәсібімен жақсы дамып келе жатырмыз. Соңғы 10 жылда бізде осы өнеркәсіп саласы бойынша енді 2010 жылы 3%-ға ғана көбейтік дейтін болсақ, ал қазіргі 23 жылдың алдын ала деректері бойынша, енді қаңтар-желтоқсан деректері бойынша 30%-ға дейін біз ұлғайдық пайызымыз. Соның ішінде өңдеу өнеркәсібінің ішінде металлургиямен айналысатын сала, машина жасау саласы, жадай кирпич өндіру дейміз, бетон өндіру салалары жоғарғы деңгейде дамыды. Сонымен бірге бізде жаңа айтып кететін шағын және орта бизнес субъектілер дейміз, ол сәл-сәл азайып тұрған қаупі бар. Себебі бізде қазір тіркеліп тұрған шағын және орта бизнес субъектілеріне жалпы бізде заңды тұлғалар, жаңағыдай жеке кәсіпкерлер және ауыл шаруашылық саласымен айналысатын бізде крестьянское хозяйство дейміз ғой енді. Шаруашылық субъектілер солар жатады. Енді бізде заңды тұлғалардың саны азаймағанмен шағын және орта субъектінің арасында. Бірақ жеке кәсіпкерлік субъектілері сәл азаю процесі қазір көрініп тұр. Қазіргі таңда бізде соңғы мәліметтер бойынша 66 мың шағын және орта субъектілер тіркеліп өз жұмыстарын жалғастыруда. 69 мың. Ол былтырғы жылға қарағанда кішкене ғана процесс бар. Ол 4,1%-ға сәл азаю процесс көрініп тұр. Түсінікті. Енді жалпы өңір халқының өмір сүру ұзақтығы да көпшілікті қызықтырады деп ойлаймын. Қанша жасы құрайды Қызылорда халқының өмір сүру ұзақтығы, орташа жасы? Енді 22-ші жылғы мәлімет менің қолымда бар қазіргі таңда. Жалпы өмір сүру ұзақтығы 72 жасты құрайды. 72 жас. Оның ішінде ер адамдарда 70 жас, әйел адамдарда 78 жас, орта жасты қазіргі таңда құрап отыр. Бұл енді өмір сүру ұзақтығы дейміз ғой, бірақ 2000 жылдан бастап бізде осы өмір сүру ұзақтығының тенденциясының өсімі байқалады жан-жақты. Бізде, значит, жағдайымыз, құдайға шүкір, жақсы, экономикамыз жоғары деңгейде дамып келатыр. Сондықтан адамдардың да өмір сүру деңгейі, жаңада өмір сүру процесі жоғарылауатыр деп ойлаймын. Иә, жалпы тұрмыс сапасының артуы шынында да өмірдің ұзақтығына өзінің айтарлықтай септігін тигізеді деген ойдамын. Енді мына 2023 жылдың қорытындысы бойынша облыстың әлеуметтік-экономикалық жағдайы қалай болды? Әлеуметтік-экономикалық жағдайға бізде басты бірнеше факторларды аламыз. Оның ішінде экономикалық қызметпен белсенді араласып тұрған, осы салада нақты жұмыс жасап тұрған мекемелер дейміз ғой, енді сол мекемелердің процесі арқылы зерттелген мәліметтер бойынша бізде оң динамика қалыптасты. 23-ші жылдың алдын ала деректері бойынша. Оның ішінде өнеркәсіп өндірісі де 100-ден жоғары деңгейде болды, инвестиция саласы да жоғары деңгейде болды, өңдеу өнеркәсібі де жоғары деңгейде болды, ауыл шаруашылығы, сауда саласы бәрі жоғары деңгейде болды. Айтып кететін жағдай, бізде өңдеу өнеркәсібі бойынша біз республикада бірінші орынға шықтық. Қызылорда облысы. Ал ауыл шаруашылығы саласының даму процесі бойынша біз екінші орындамыз қазіргі таңда. Барлық сала бойынша бізде өсу тенденциясы жақсы байқалып отыр. Түсінікті. Енді мына орташа айлық жалақы мәселесі қай уақытта да өзекті, қай уақытта да елді қызықтыратын тың тақырыптардың бірі. Біздің облыс тұрғындарының орташа жалақысы қаншаны құрайды? Енді орташа жалақы дегенімізде біз орташа жалақыны бірінші кезекте қалай есептейміз деген сұраққа жауап берсем деймін. Біз орташа айлық жалақыны жалпы жұмыс жасап тұрған ірі, орта, шағын экономикалық қызмет түрімен айналысатын мекемелерден жинақтаймыз. Ол мекемелердің барлығы нақты жұмыс жасап тұрған мекемелер. Қазіргі таңда бізде орташа айлық жалақы 4.90-да біздің статистикалық мәліметке сәйкес қазіргі таңда 325 мың теңгені құрап отыр. Ол өткен жылдың осы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 27%-ға жоғары. Бұл мәліметті біз жаңа жұмыс жасап тұрған мекемелерден жинақтадық деген сияқты. Жұмыс жасап тұрған мекемелердің бұл айлық жалақысы, орташа айлық жалақы деп атаймыз бұны біз. Және де осы айлық жалақының жоғарғы деңгейі бізде кен өндіру өнеркәсібінде белгілі 600 мыңдай жалақы алады. Ал төменгі жалақының көрсеткіші бізде қызмет көрсету саласымен айналысатын мекемелердің бағытында болады. Олардығы примерно 159 мыңдай. Басқа салалардың айлық жалақысы осы екі ортаның көлемінде. Жалпы орташа айлық жалақы үлкен жалақы алатын маман менен төмен жалақы алатын маманның екеуін қосып орташа есебін шығарғандағы жалақы. Жалпы орташа жалақы қорын біз есептегенде сол мекеменің, сол маманның жалақы қорын 12 айға бөлу арқылы және адамның санына бөлу арқылы шығарамыз. Жалпы мына жеке кәсіпкерлік оларды кіргізбейсіздер ме бұл есептеу кезінде? Дәл осы 325 мың айлық жалақының ішінде олардың айлық жалақысы көрінбеген. Олардың айлық жалақысы басқа есептіліктің барысында есептеліп шығарылады. Бізде осы жалаққа сәйкес бізде тағы да шағын кәсіпкерлік субъектілерінен жинайтын тағы да бір есептілік бар. Сол бойынша да біз орташа айлық жалақыны шығарамыз. Ол процесс басқаша. Осы процестің барысында есептеледі, бірақ оның жинақталу мекемелерінің саны басқа, тіркелген мекемелерінің саны. Гүлмира Жеткергенқызы, енді сан саладан сауал қойып отырмын, барлығына мүдірмей-кідірмей жауап беріп отырсыз. Енді жалпы статистика саласы жалпы қалай жұмыс жасайды? Маған сол процесс қызық болып отыр. Өйткені жалақыға қатысты, жаңағы өмір сүру ұзақтығына қатысты, тууға қатысты, өлім-жітімге қатысты барша деректерді саралап отырсыз. Жалпы жыл бедерінде осы мәліметтердің барлығын жалпы бір жерге қалай шоғырландырасыздар? Біз енді жаңа айтып кеткенде, біздің өзіміздің заңымыз бар, мемлекеттік статистика туралы заң, және де барлық заң аясында жұмыс жасау барысында біз барлық құқықтық актілерге сүйене отырып жұмыс жасаймыз. Жұмысымыздың барысын біз 23 жылдың мысалға жыл аяғында жоспар бекітіледі, сол жоспар бойынша жұмысымызды атқарамыз. Статистика бағытында 126 нысанның түрі бар. Ол әр сала бойынша жеке-жеке есептілікті жинақтауға арналған. Сол нысан бойынша есептіліктерді жинақтаймыз, жинақтай отырып соның барлығын өңдейміз. Бізде жылдық, 90-дық, жарты жылдық айлық есептіліктер бар. Барлық Қызылорда облысына тіркелген мекемелерден біз есептіліктерді жинап, өңдеу барысында біздің осы экономикамыздың қаншалықты дамып, кеміп отырғандық мәліметін шығару үшін оларды өңдейміз, өңдеп және халыққа жариялаймыз. Әр есептіліктің өзінің жасалу жолдары бар, методикасы бар дейміз, әдіснамасы. Әдіснаманың барлығы халықаралық стандартпен бекітілген. Сол стандартқа сәйкес біз сол методикамен әр нысан бойынша жеке-жеке көрсеткіштерді жинақтап аламыз. Даже бізде мынадай мәліметтерде біз даже сауалнама арқылы да статистикалық байқаулар жүргіземіз. Әр жеке үй шаруашылығына барып та сауалнамалар жүргіземіз. Әр жаңа шаруашылықтарға да барып сауалнама жүргізіп, олардың есептіліктерін алып, өңдеу процесін жүргізе отырып, біз халыққа толық ақпаратты беруге жан-жақты тырысамыз. Жаңа айтып кеткендей, толық ақпараттар жинақталғаннан кейін, біз оны жариялау барысында жұмыс жасаймыз. Жариялау барысы біздің жаңа айтып кеткендей сайтта орналастырылады. Және жеке және заңды тұлғалардың ақпараттандыру барысында олардан келген арнайы сұранысына сәйкес жауап беріп жатамыз. Сөйтіп, респонденттерді де, пайдаланушыларды да толық ақпаратпен қамтамасыз етіп отырамыз. Жоғарыда сөзіңізді айтып өттіңіз, 1446 кол орталығы жұмыс жасайды дедіңіз. Бұған жалпы кез келген уақытта өңір тұрғындары хабарласып, кез келген мәліметті біле алады ғой? Иә, 1446-мен. Енді қазіргі таңда 1446 таңертеңгі 9-дан кешкі 18:00-ге дейін жұмыс барысын жасап тұр. Әрбір статистикаға қатысты мәліметтер бойынша толық мағлұматты сол тараптан ала алады. Барлық ақпаратты өзін толғандырып жүрген. 1446-ны қазір біз жан-жақтан енді ақпараттандыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Барлық аудандарға статистиканың осындай ақпаратпен сіздер дерек көздермен қамтитыны жөнінде қазір жарнамалау жұмыстарында біз өткен жылдан бастап кеттік. Осы 1446-ға звондау арқылы, хабарласу арқылы мағлұматтарды әлі де толық ала аласыздар. Енді жалпы салада маман тапшылығы бар ма? Жастардың мына статистика саласына деген қызығушылығы қаншалықты? мен айтар едім, олардың қызығушылығы қазіргі таңда басында болып отыр деп. Себебі бізде қазір осы өзіміздің қызмет атқарып отқан орнымызда біз қоғамдық бағдарламамен жұмысқа аламыз, жастар практикасымен жұмысқа аламыз. Ол жерде статист арнайы мамандар келеді. Ол мамандар осы дәл біздің мамандықпен бітіріп келген мамандар. Және де олар егер де біз кейде программистерді де аламыз жұмысқа. Өйткені қазіргі таңда цифрлы Қазақстан деп атымыз, цифрлық Қазақстан, сондықтан көп мәліметтерді біз цифрлық бағытта атқарып отқаннан кейін, ол мамандардың барлығы бізге келгеннен кейін статистиканың жұмысына қызыға отырып, екінші мамандық иесінің статистикасын алуға тырысып, статистиканың қандай екенін білгеннен кейін сол мамандықтың иелері болып атқан мамандар да бар. Және осы жастар практикасымен келіп бізге қызмет атқарған кезде олар бізде тұрақты жұмысқа қалған мамандарда бізде болды. Енді қазіргі таңда бізде кадр тапшылығы деген ондай аса көп жоқ, бірақ жаңағы жастар практикасымен қоғамдықпен келіп атқан мамандардың қызығушылығы өте бізге жоғары болып отыр. Жергілікті жерде жалпы дайындай ма статистиканың мамандары? Жоқ, жергілікті жерде бізде ондай қазіргі таңда факультет жоқ, бірақ Алматы қаласында жағдай бұрын нархоз дейтін тұғымыз. Қазір сол университетте бар қазір нақты статистика мамандығын дайындайтын. Және тағы да жоғары оқу органдарында бар статистика мамандығымен арнайы дайындайтын. Бізде қазір жаңа бітіріп келген жас маман бізде жұмыс істеп жүр. Сол статистика, математиканы бітірген екен мамандық бойынша. Қазіргі таңда бізде қоғамдық жастар практикасымен қызмет атқаруда. Ол кісінің өзінің ойы, жақында мен сол кісімен сөйлескем, жас маман, біздің осы қазіргі электронды нұсқада қабылдап отқан есептіліктерімізге өзінің тарапынан да математикалық нұсқадан да методикаға өзгерістер енгізуге де жаңашыл бір бағыттары өте жоғары екен. Жастардың сондай қызығушылығына мен өзімде риза болдым. Сондықтан қазір бізде статистика қызығушылық өте жоғары деп мен санаймын. Енді жалпы департаменттің алдағы қойған жоспарлары қандай? Қандай межені бағындыру көзделген? Департамент енді біз қай кезде де өзіміздің жарияланымдарымызбен халықты толық ақпараттандырамыз әлі де. Барлығы электронды нұсқада болады деп есептеп отырмыз. Сонымен бірге біз осы 23-25 жылдары алдағы уақытта біз ұлттық ауыл шаруашылығы санағын жүргізбекшіміз. Бұл ел басымыздың тапсырмасымен болып отқан жағдай. Қазіргі таңда 23 жылы біз осы жұмысты бастап кеттік. 24 жылы біз пилоттық бағытта тамыз айында бұны жүргізбекшіміз. 25 жылы толық ауыл шаруашылық санағын жүргіземіз. Өсімдіктің қаншалықты, мал басының қаншалықты екенін барлығын зерттейміз. Әр үй шаруашылығына барып, осы сауалнама арқылы барлығын қадағалаймыз, көреміз, сөйтіп толық ақпаратты қазіргі таңда ел қызықтырып отқан береміз деп ойлаймыз. Бірақ бұл жұмыстың барысы бізде электронды нұсқада планшет арқылы жүргізіледі. Алдында ұлттық санақта осылай бізде планшет арқылы жүргізілген. Ұлттық ауыл шаруашылығы да планшет арқылы халықтың барлық жағдайларын, ауыл шаруашылығы саласындағы жағдайын білу мақсатында бізде осында үлкен науқан басталғалы отыр. Енді бұл санақты жалпы өз әлеуеттеріңізбен атқарасыздар ма, жоқ әлде еріктілер тартасыздар ма? Бұл ауыл шаруашылығы санағына біз сұхбатшыларды жұмысқа қабылдаймыз. Әрине сұхбатшыларды біз жұмысқа қабылдау үшін біз жұмыспен қамту орталығымен тығыз жұмыс жасаймыз, жергілікті атқарушы органдармен тығыз жұмыс жасаймыз, кішкене ауыл шаруашылығы бағытында хабары бар, білімі бар мамандарды алуға тырысамыз. Өйткені әрбір мәлімет алынған сол кезеңдегі біз үшін өте маңызды. Біз ол мәліметтермен осы облыстың жалпы көрсеткішін көрсету болғандықтан әрбір маманның жалпы білім сапасына да қараймыз. Енді сұхбатшыларды жұмыспен қамту қабылдау кезінде біз жан-жақты ақпараттандырамыз. Жан-жақты біздің сайтты қарап отырса да болады, немесе осы жергілікті телевидение дейміз қой, енді сіздер арқылы да біз ақпараттандыру береміз. Ол кезде бірнеше адамды біз жұмысқа қабылдау межесі күтіп тұр бізде. Осы жұмысты бәріміз бірігіп атқарамыз. Бұл жалғыз статистиканың ғана атқаратын жұмысы емес, өйткені бұл әлеуметтік біздің дамуын барысымызды көрсететін көрсеткіш болғандықтан осы облыс бойынша барлығымыз толық бірге атқарамыз деп ойлаймыз. Қазіргі таңда біздің облыс әкімімен өкіміміз бекітілді. Осы өкім бойынша іс-шара жоспарын бекітіп жатырмыз. Қазіргі таңда республиканың іс-шара жоспары қазіргі таңда бекітіліп, бізге жұмыс жасау барысына жіберілді. Сондықтан сол іс-шара жұмыс жоспарына сәйкес біз барлық жұмысты нақты атқарамыз деп ойлаймыз. Жаңа жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей, барлығыздарыңызды атсалысып бірігіп осы жұмысты атқаруға шақырамыз. Жан жақтан шынайы нақты мәлімет беруді, сол нақты мәлімет арқылы біз облысымыздың шынайы ақпаратын көрсетеміз деп ойлаймыз. Гүлмира Жеткергенқызы, бүгін студиямызға келіп келелі ой кесімді пікір өрбіткеніңізге алғысымызды айтамыз. Жұмысыңыз жемісті, кәсібіңіз келісті болсын. Рахмет сізге. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Қадірмен көрермен, тікелей эфирдегі уақытымыз осы жерден тәмам. Келесте кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.